Ханшайым, мен сізге бәйшек гүлін алып келдім. Енді маған алтын бересіз бе? Мә. Айтшы, сен мына гүлді қаяқтан тауып алдың? Оны мен емес, оны менің ақ сезімім тауып алды. Қайда ол? Есіктің алдында. Нүкер бау, алып келші оны. Айтшы сен, мына сен мына гүлді қаяқтан тауып алдың? Оны айтуға болмайды. Айтпаса мен сені қамап тастаймын, тез айт. Достарым, достарым, көмекке кел. Сендер кімсіңдер? Біз төрт мезгілміз. Айтыңдар, сендер мынау гүлді қаяқтан тауып алдыңдар? Оны айтуға болмайды. Айтпасаңдар, мен сендерді қамап тастаймын, тез айтыңдар. Айтпаймыз. Сен қыз, не істеп жүрсің лағып? Мыналар кім? Тиіспе оған, ол біздің досымыз. Сен маған не істей аласың? Таяғым. Оны итке айналдырып жібер. Нұрына бөлейді көңілдің аспанын, бар болса қасында мейірбан достарым. Мейірбан достарым, бақыттың бастауы, бақыттың бастауы. Тамаша, өмірлеріңіз әрқашан бәйшешекте гүлдеп жүрсін деп, мінекей көп кішкентайына періштелерім сіздерге тілек айтады. Құрметті көрермендер, арнайы Таңшолпан үшін Ақтөбе қаласынан бүгін Қамбар Медетов атындағы өнер білімін ордасының балалары келіп отыр. Хош келдіңіздер. Астана қалай ұнап жатыр ма? Иә. Ал, театр жайлы айтайық, қашан құрылды? Кім айтады? Ал, айтарлай. Сентябрьде. Сентябрьдің басында болды. Қыркүйек айынан бастап осындай театр құрылды, иә? Ойнап жүргендеріңізге, демек, 1-4-5 айдың көлемі ғана оған. Ал театрға деген қызығушылық қайдан пайда болды? Кім айтады? Ал, келді, ортаға шығып айтады. Театр. Иә. Қыркүйекті. Көрнекті? Қыркүйекті. Тамаша, енді алдағы уақытта сіздерді осындай керемет спектакльдермен, қойылымдармен күтеміз. Әрдайым осындай бір кішкентай періштелеріміздің театры өркендеп өсе берсін деген тілек білдіреміз. Арнайы Ақтөбе қаласынан келіп отырған біздің кішкентай ғана періштелерімізге тағы да алғыс білдіреміз. Өсе беріңіздер әрдайым, жарай ма? Енді менің әріптесім Арай да мінекей ортаға келіп сіздерге тілек білдіремін дейді. Рахмет, балалар, өнерлерің өрге жүрсін. Ұйқыларға ұмытпай алған сияқты ма? Кішкене көңілсіз сияқты. Енді таңертең тұрмай ма? Жылдарың. Сәлем, жаным, сәлем. Қош келдіңдер. Иә, енді жалпы биыл балалар жылы деп айтудан жалықпаймыз ғой. Біз осы ретте тұрақты Айдарға кезек берсек деп отырмыз. Баланың тілі бал. Кішкентай оқушылар демалыс кезінде не істеді екен? Не бітірді екен? Сіздер көріңіздер, біз қазір мына бүлдіршіндерден сұрап келеміз.